Табиғатты ластамау үшін әр қоқысты өз жәшіктеріне салуымыз керек. Темірді бөлек, пластикті бөлек және тамақ қалдықтарын бөлек. Әр қоқысты бөлек салған жағдайда ғана оларды қайта өңдеуге мүмкіндік туады. Егер біріктіре салсақ, ешқандай өңдеуге жарамай, қоршаған ортаға үлкен зиянын келтіреді. Қажетсіз нәрседен жаңа дүние жасау үшін оны қайта өңдеу қажет. Себебі біз қоқысқа лақтыратын заттардың жартысынан жаңа дүние жасауға болады. Мысалы, алюминий. Оны үнемі қайта өңдеп жаңа дүниелер жасап шығарады. Тұрмыста қолданылатын түрлі заттарды жасауға болады. Шыны да қайта өңдеуге болатын заттардың бірі. Оны үнемі жаңадан қолдануға болады. Қағаз да бірегей материал. Оны қайта өңдеу қоршаған ортаға зиянын тигізбейді. Ескі қағаздан жаңасын жасау арқылы біз оны үнемдеп қана қоймай, сонымен қатар орманның шабылуын болдырмаймыз. Пластик ең көп таралған материал болғанымен, ғаламшарымызға көп залалын тигізеді. Оны міндетті түрде қайта өңдеу қажет. Жайдан жай лақтыруға салуға болмайды. Қоқысты қайта өңдегенде біз электр қуатын, жердің табиғи ресурстарын өңдеп, ең бастысы табиғатымызды қорғаймыз.